просуданы емдейтін чудо средство айтайын ба, барлығын білесіздер, бірақ ешкім пайдаланбайтын метод. Үйде балдарың жөтеліп, сырлы бар, температурасы бар, мұрнынан боқ ағып, мұрны бітіп түнде жата алмай жүрсе, мамашалар ерінбейміз. Ерінбей таңнан кешке дейін ып-ыстық қылып 5 минут 10 минут сайын су беріңіздер. Тоқтамай су беріңіздерші. Сосын айтыңыздар қалай өзгеріп жатқан. Біздің үйде 2 балаға мен кеше эксперимент жасап көрдім. Түні бойы қиналып шыққан бала бүгін тып-тыныш ұйықтады су бергеннен кейін. Екеуінің де хрипі кетіп, жөтелі азайды. Бүгін екінші күн тағы тоқтамай су берем. Полностью жазылып кететіндеріне сенімдімін.